Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріміз. Талап күшеймей сөңбейді. Талдықорғанда жабық бассейн құрылысы аяқталуға жақын. Бүгін облыс әкімі арнайы барып көрді. Ертең шомылу маусымы ашылады. Алакөлдегі 250 демалыс орнына тағы 15 нысан қосылады. Қазір туристерді қабылдауға дайындық жүріп жатыр. Бейсен Құранбек атындағы кубок сарапқа салынды. Облыс орталығындағы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында шағын футболдан жарыс өтті. Тамыздың 12-сінде парламент сенаты депутаттарын сайлау өтеді. Себебі осы жылдың 15 қазанында өңірлерден сайланған 17 сенат депутатының өкілеттіктері аяқталады. Сөйтіп жоғары палатаның депутаттары қайта сайланады. Парламент сенатының депутаттығына кандидаттарды ұсыну 13 маусымнан басталады. Және сайлау өткізілген күнге бір ай қалғанда жергілікті уақыт бойынша 2020 жылғы 12 шілдеде сағат 18:00-де аяқталады. Сенаттың конституциялық заңда белгіленген тәртіппен әрбір облыстан, республикалық маңызы бар қаладан және ел астанасынан екі адамнан өкілдік ететін депутаттар құрайды. Сенат депутаттарын жанама сайлау құқығы негізінде жасырын дауыс беру кезінде тыңдаушылар мәслихат депутаттары сайланады. Сенат депутаттарының өкілеттік мерзімі 6 жыл. Бұл ретте жартысы әрбір 3 жыл сайын қайта сайланып отырады. Конституцией и конституционным законом. Жоғары білімі және кемінде 5 жыл жұмыс өтілі бар. Тиісті облыстың республикалық маңызы бар қаланың, не Астананың аумағында кемінде 3 жыл тұрақты тұратын адам сенат депутаты бола алады. Сот әрекетке қабілетсіз деп таныған азаматтарды сайлауға және олардың сайлануға құқығы жоқ. Соттылығы заңда белгіленген тәртіппен өтелмеген немесе алынбаған адам сондай-ақ сыбайлас жемқорлық қылмысын және сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылығын жасаған үшін кінәсін сот заңда белгіленген тәртіппен таныған адам сенаттың депутаттығына кандидат бола алмайды. Талап күшеймей, іс өңбейді. Талдықорғанда салынып жатқан жабық бассейн құрылысын аяқталуға жақын. Жастар саябағына іргелес бой көтерген нысан жұмысын бүгін облыс әкімі арнайы барып көрді. Амандық Баталов мердігерлермен кездесіп, мерзім мен сапаға қатысты нақты тапсырмалар берді. Талдықорғандықтарда ғана болатын теңдесіз нысан қағаздағы нұсқасына қарағанда бірден көз сүйсінтеді. Халықаралық стандартқа сай бассейн бұйыртса дәл осындай болады. Базис контракшн компаниясы білек сыбана кірісіп жатыр. Құрылысы екі кезеңге жоспарланған. Алғашқысы бассейнді салу, екіншісі аумағын абаттандыру. Бүгінге біріншісі 80%-ға дайын. Әкімге сыртқы шаруа ұнамады. Қатар атқармағандықтарына қапаланды. Демонтажные работы, вот эти светильники, вот эти опоры, вот останутся, не останутся. Кто скажет мне сейчас? Ты знаешь хоть, разбирался? Спорттық нысанның сыртқы сұлбасы балыққа ұқсас. Ішінде 300 бассейні болады. Екеуінің ұзындығы 50 метрден ені 25 метр. Тағы біреуі олимпиадалық ойындарға арналған. Амандық Баталов әрғайсын жеке-жеке көріп шықты. Суын тазалау, жұмсарту, жаңалау жолдарын сұрап білді. Бұл жұмыстармен акваинженерлік мердігер мекемесі айналысып жатыр. Әр бассейнге 4 сүзгі орнатыпты. Халықаралық компания жұмысын әкім ұнатты. Өзіміздіклерге үйреніп алуларын тапсырды. Бізге мына жігіттердің адамдарымен, потом у нас что калкурганы были свои специалисты, что потом они остались. Если откуда-то приглашаете, надо, вот для того, что квартиры дадим, чтобы они вот это вот все обучать надо. И их оставить здесь. Это же сложное оборудование. Ал нысанның ішкі дизайны Амандық Абасұлына ұнамады. Эскиздерін көріп шығып, жаратпады. Қабырғалардың бояуы үйлеспейді, бір ғана ақ түс болмасын деді. Қыштастардың да арасынан лайықтысын өзі таңдап берді. Құрғалардың
жабық жүзу бассейнінің ғимараты жертөлені қосқанда үш қабатты. Мұнда жүзуден бөлек оқу-жаттығу өткізуге, аква-аэробикаға, суға секіру мен су добын ойнауға болады. Үш қатарлы 570 орындық көрермен залы бар. Вип жағы да қарастырылған. Әкім бұл жерді айна тәріздес, екі жақтан да көруге ыңғайлы етіп жасауды тапсырды. Родители, например, ходят для того, чтобы увидеть, чтобы оттуда не шел. Вот здесь вот как тренируются, как они представляют, как они делают. Давай вот этот вариант продумать. Бассейннің ұшы ғана емес, айналасы да бір көргенде тамсанарлықтай болуы керек. Жастар саябағына іргелес салынған бұл аумақта қазір заңсыз тұрғызылған бірнеше нысан бар. Тұрғын үй, дәмхана, саябақтағы балшекер сататын дүңгіршек. Жаңа ғимараттың келбетінде көркінде бұзып тұр. Амандық Баталов біреуінде қалдырмай алып, тазалап тастауға пәрмен берді. Қала әкіміне 20 шілдеге дейін ретке келтір деді. Видишь, вот такой, как будто во дворе стоит. И вот это вот парк наш, мы его отсюда свяжем, получается такой единый градостроительный комплекс, да? Да. Шикарный. Да. Если вот это стоит, он как сарай. Да. И он среди вот этих вот таких страшных сараев не будет смотреть. Оно алжар нашу мы в ту сторону. Юльдин, бесный день оценки спит, Юльдин, а я когда сносом наш. Барлык, Юльдин, а я на день снос сейчас сами закинули. Процедуру с Берлином просчитали, я могу. У нас 70% жир, 60% на замен берды, 10% на сату волам. А в этот день 400, 10% холодан, розным, пенсимен сервер. Көбі бітіп азы қалды. Нысандағы құрылыс бүгінге 80%-ға дайын. Абаттандыру, көгалдандыру, қазандықтарды орнату, сыртқы жарықтандыру шаруалары қалды. Мердігерлер қимылы ширақ, 500 адам жұмылдырылған. Күзде пайдалануға береміз деп отыр. Әкім сенім білдірді. Мерзіммен сапаны ұмытпау қажет деді. Қабыз Мұхамеджан, Жасұлан Шынкен, Жетісу арнасы, Талдықорған. Ертең шомылу маусым ашылады, өңірге туристер ағылады. Дайындық қандай? Облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов бастаған арнайы топ Айдынды Алакөл аймағына барды. Туризм саласындағы санитарлық талаптың сақталуына сараптама жүргізді. Аптасына 7 күн бұл Шарал әуежайының жұмыс күні. Жазғы маусымда мұнда әуе кемелерінің ұшу қонуы жиілейді. Сәйкесінше келушілер саны артады. Сондықтан Батыржан Байжұманов ең әуелі дәл осы нысан жұмысымен танысуды жөн көрді. Санитарлық эпидемиологиялық жағдайға байланысты қажетті шаралардың орындалуына ден қойды. Күніне біз қазіргі уақытта 250 жолаушыға қызмет көрсете аламыз күнделікті. Жаңа технологиялармен, жаңағы досмотровой технологиялар бойынша барлық қамтамасыз етілген. Келіп кетер туристерге барлық жағдайлар жасалған. Бұйыртса тағы да қосымша рейстер қосыламыз деп үміттеніп отырмыз. Кейінгі мына жаңағы COVID-19-19-ға байланысты бізде барлық іс-шаралар қолданылған. Алакөл ауданы туристерді қабылдауға дайындық жұмыстарын жүргізіп жатыр. Жалпы бұл көл жағалауында 250 демалыс орны бар. Биылда толықпақ 15 нысан іске қосылады. Мұнда өткен жылы 1,5 миллионнан аса турист келіп демалыпты. Енді алакөліктер бұл көрсеткішті еселеуді жоспарлап отыр. Санитарлық талаптар толықтай сақталатын болады дейді мұндағылар. Күн жылысымен Айдынды өлкеге ағылатындар көбейет, бірақ туристерден COVID-19 анықтамасы талап етілмейді. Сондықтан облыс әкімінің орынбасары мен өңірдің бас санитары бастаған сараптама топ туристік нысандардың дайындығын тексерді. Келушілердің әлеуметтік арақашықтықты сақтауы ескертілді. Тиісінше арнайы шаралар қабылданды. Температура воды уже прогреется к этому периоду. Су температурасы жылынғаннан кейін барлық нысандар толық ашылады. Сондықтан әр демалыс орындарының қожайындары кез келген жағдайда демалушылар мен қызметкерлер жағдайын бақылап отыруы тиіс. 200-ден артық туристері бар мекемелерде медицина қызметкерлері болуы қажет. Күдікті науқастар байқалса, бірден жедел жәрдемге хабарласуы тиіс. Ақши ауылының келбеті жыл сайын жаңарып келеді. Тек демалыс мекемелерімен ғана емес, саябақтар мен ойын алаңдары да салынуда. 4 гектар аумаққа субұрқақ, 1500 түп түрлі ағаш егілмек. Тұрғындар мен туристер енді аспан астындағы сахнада қойылымдар тамашалайды. Батыржан Байжұманов болашақ саябақтың инфрақұрылымын жоғары бағалап, тұрғындарға жайлы жағдай жасаудың маңыздылығын атап өтті.
Ақшидегі мына дәрігерлік амбулатория 25 адамға арналған, 5 қызметкері бар. Енді мұнда жылжымалы лаборатория орнатылады. Ауру белгілері бар демалушылардан тегін сынама алынады. Деген медициналық мекемелерді аралап шықтық, изоляторлардың мөлшерін көбейттік, медициналық қызметкерлерін ауданнан, облыстан тағы да керегін шәкелетін болдық. Жәнегі жедел жәрдем машиналарды көбейтін болады. Демаламын деушілер үшін Алакөлге жол ашық, тас, темір, әуе жолы да бар. Тек жеке және әлеуметтік талаптарды сақтау керек. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Сондай-ақ, Айдынды Алакөлде құрылыста арқынды жүргізілуде. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында биыл 50-ден аса жоба қолға жүзеге асады. Оның 30-ы әлеуметтік, 10-ы жол құрылысы және саябақ абаттандыру шаруалары бар. Алакөл сапарында Батыржан Құлаймергенұлы жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жұмыстармен танысты. Әуелі Шарал мен Бескөл ауылдық округіндегі нысандарды қарады. Аудан орталығындағы 1000 шаршы метрлік бұрынғы жеңіс саябағы енді балалар ойын алаңына айналмақ. Работа закончится 30 июня. Жұмыс 30-шы маусымда аяқталады. 2-ші мамырда басталған еді. Қазір мұнда 17 адам жұмыс істейді. Оның 8-і жұмыспен қамту орталығы арқылы тіркелгендер. Қазір біз 80% жұмысты бітірдік. Алакөл ауданында жарты ғасырға жуық жөндеу көрмеген нысандар да бар. Оның екеуі Шұбұлақ ауылында. Бірі мектеп, екіншісі мәдениет үйі. Тозығы жеткен бұл нысандарға да жол картасы мен қаржы бөлініпті. Жаңартылып жатыр. Дәл осындай қайта жаңартуды қажет еткен ғимараттың бірі Қайнардағы мына мектеп. 1973 жылы салынғаннан мардымды жөндеу көрмепті. Енді іші сырты қажетті құрал жабдықтармен қамтылып, жаңа кейіпке енбек. Қазір мұнда 175 жұмысшы қызу жұмыс жүргізді. Оның 88-і жұмыспен қамту орталықтары арқылы орналасыпты. Жұмыстарын қашан бітіресіз? Жұмысты уақытында августтың 20-сында аяқтаймыз деп отырмыз. Қазір ішкі сылақ жұмысы 70% бітті, сыртын бастап жатырмыз көріністі. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында мәдениет үйі, мектеп, ауыл аралық, ауыл ішілік жолдар жасалуда. Ауданға атаулы жоба негізінде 4 миллиард 717 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінген. Бұл жерде барлық объектілерде жұмыстар басталды. Қанша жұмыс орны ашылды? Бізде 592 жұмыс орны ашылды. Бүгінгі таңда ДКЗ бойынша. Енді өзі жоспар солай болған. Алакөл ауданы бойынша 53 жоба іске асырылу жоспарланған болатын. Бүгінгі күнге 52 жоба іске асырылуда. Бұл жерде 1179 жұмыс орны ашылу жоспарланған. Оның ішінде 592-сі жұмыспен қамту орталығы арқылы болған. Бүгінгі күнге 98% қамтылып отыр. Жұмыспен қамтылған азаматтардың ішінде 150-і біздің жұмыссыз жастарымыз. Облыс әкімінің орынбасары елді мекендегі жол картасы мен жасалып жатқан нысан жұмыстарын көрді. Қаржының игерілуін бақылап, мердігерлерге әр жобаны мерзімінде аяқтауды тапсырды. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Батыржан Байжұманов Алакөлдегі әлеуметтік сала жұмысында назардан тыс қалдырмады. Аймақ орталығындағы емхана жұмысымен танысты. Түлектердің ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыру мекемесі қаншалықты санитарлық эпидемиологиялық талапқа сай екенін бақылады. Алакөл ауданында 67 мыңнан аса тұрғын бар. Олардың 5 мыңы биыл ем алыпты. Жалпы мұнда науқастарға арналған 245 жатын орын бар. Соның 125-і дәл осы аудандық ем алу орталығында. Қалғаны Қабанбай мен достықтағы бөлімшелерде. Батыржан Байжұманов ауруханадағы күнделікті жұмыс барысын көрді. Өткен жылы ашылған компьютерлік томография орталығының қызметімен танысты. Специалист бар ма? Он бір адам, да, күнде? Он бір адам кеде, не экстренный болса, қатыр жастаймыз күнде, күрігілі сүлке қой бізді, шақты оламыз, да? Маше средним 11 адам. Алакөл ауруханасы 113 дәрігер істейді. 8 бөлімі бар біздің ауруханада. Дәрігерлер основным жастар. Соңғы жылдар көп дәрігерлер келіп атыр бізге, жас мамандар. Сондай-ақ аудандық ауруханаға қарасты Қабанбай емханасында ауылым алтын бесігім акциясы аясында құрылыс жүріп жатыр. 1970 жылы салынған мекеменің 4600 шаршы метр аумағы жаңартылуда.
Бұл шаралдағы кәсіптік білім беретін Алакөл гуманитарлық техникалық колледжі 6 мамандық бойынша мамандар дайындайды. Қазір мұнда 300 азамат білім алады. Тағы еңбек бағдарламасы бойынша 3 айлық дайындық курсынан өтетіндері де бар. Өткен жылы 11 мамандық бойынша 159 маманды даярлапты. Ал биыл 50 адам сертификаттарын алған. На өздеріңіз білесіз де, қазір бізде жол салынып жатыр, сол жолға қажетті мамандықтарды 3 айлық курстан оқытып біттік. Сонымен қатар ваучерлық әдіспенен 20 адамды оқытып шықтық, олар тігіншілерменен аспашы мамандығы бойынша. Енді мынау Алматы облыстық кәсіпкерлер палатасының сұранысы бар, бізде олардың сұранысы бойынша біз тағы да 50 адамды жұмысы жүрген, жұмыспен қамту мақсатында 50 адамды оқытуға дайындық жүргізіп жатырмыз. Алакөл ауданында 44 орта білім беру мекемесі бар. Биылғы оқу жылында бұл аймақта 683 оқушы мектеп түлегі атаныпты. Олардың 634-ті ұлттық бірыңғай тестілеу тапсыруға өтініш білдірген. Олар мына Шарал қаласындағы нөмірі 1-ші орта мектепте 24-ші және 27-ші маусым аралығында сынақ тапсырады. 4 лекпен 5 аудиторияда. 120 балаға арналған орында 60 оқушы шахматты әдіспен отырғызылмақ. Осылайша әлеуметтік арақашықтық сақталады дейді мамандар. Министрліктің талабы бойынша бізде ұлттық бірыңғай тестілеудің трансляциясы тікелей жүріп жатады. Кез келген атана ұлттық бірыңғай тестілеу орталығына келмей-ақ, өз үйінде отырып, баласының қай аудиторияда қалай тапсырып отырғанын кез келген жағдайда үйде отырып, интернет арқылы көре алады. Ол үшін әрбір атанаға өткізілетін күні ссылкалар жіберіледі. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы, Алакөл ауданынан. Жамбыл ауданында биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге 936 талапкер қатысады. Түлектер тестіні дінаман тапсыру керек. Ендеше карантиндік режимдегі айтулы шараға аудандық білім бөлімінің дайындығы қалай? Сынақ алаңындағы сақтық шаралары талапқа сай әзірленген бе? Облыстың бас мұғалімі арнайы барып тексеріп көрді. Майгүл Омарова сондай-ақ өлкедегі әлеуметтік нысандардың жай-күйімен танысты. Бұл ән басқа әннен өзгеше, демекші бұл ретке ұбытының да жөні бөлек. Сын сағат таяп келеді. Әрине елді жайлаған қауіпті індет бәсеңдемей тұрғанда тәуекел деп тест тапсыратындар үшін ең әуелі сақтық шаралары маңызды. Жамбыл ауданы ұбытыға қалай дайындалып жатыр? Сақтық шаралары қай деңгейде? Жетісулық бас мұғалім арнайы келіп тексерді. Тест тапсыруға келген түлектер алдымен бірде бірі қалмай осы дезинфекциялау туннелінен өтеді. Келесі кезекте оқушылар мұнда орналасқан антисептик арқылы қолдарын залалсыздандырады. Ары қарай мұндағы рамкалы металл іздегіш құрылғыдан өтіп, қалталарындағы тыйым салынған заттарды мұнда қалдырады. Одан ары қарай дене қызуларын өлшетеді де сынақ тапсыратын кабинеттеріне жол тартады. Бұл Ұзынағаш ауылындағы Наурызбай Батыр Құтпанбетұлы атындағы орта мектеп. Биыл аудан бойынша жоғары оқу орындарына түскісі келетін түлектер осы шаңырақта бақтарын сынайды. 21 маусымнан бастап 6 күн бойы білім бәйгесіне түседі. Мұнда елдегі карантинге байланысты барлық сақтық шарасы қарастырылған. Әдетте 40 оқушы отыратын кабинеттерге аралық сақтап 12 оқушыдан отырады. Аламан болар алаңды комиссиялардан өзге ата-аналар да онлайн бақылай алады. Кез келген ата-ана болсын, кез келген адам осы аудиторияларды арнайы ссылка арқылы, интернет кіріп арқылы өздерін балаларын бақылай алады, көріп отырады. Аудитория не болып отыр, баласына не болып отыр, қандай жағдайда, осылай онлайн ретінде көріп отырады. Мінекей оны жақындатты көрсе болады, мына жерде өте анық көрінеді осындай жағдай. Бір айта кетерлігі, мұндай бейне жазбалар сынақ аяқтағаннан кейін де 2 ай бойы сақталып тұрады. Қажет болған жағдайда пайдаға асады. Ал өлкедегі түлектердің сынаққа дайындығы тыңғылықты дейді сала жауаптылары. Аудандық білім бөлімі тарапынан да біз қаржы бөліп, осы алтын белгі басқа да оқушыларға дайындық жұмыстарын жүргіздік. Ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыратын пәндер бойынша қосымша сабақтар жүргізілді. Енді соңғы 90-да балалар әрине қашықтықтан дайындық жасалды. Барлық сақтық шараларды жасауға
на жергілікті билік аудандық білім бөлімі тарапынан жабдықтау жасады. Ақындар мен батырлар елінде биыл 1063 түлек мектеп тәмамдаса, оның 96-сы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады. Олардың 66-сы алтын белгі, 53-і үздік аттестат иесі. Мұнда Ұзынағаштан өзге де ауылды жерлерден келіп бақ сынайтын білімгерлерге бар жағдай қарастырылған. Енді бұл аудан болғандықтан ауыл балалары да бар, сондықтан жергілікті бюджет есебінен бүгінгі күні жаңағы оқушылардың тасымалдануы, жатын орны, тамақтануы бәрі қарастырылған. Барлық ұйымдастыру шаралары жасалынды. Тек қана біз мектеп түлектеріне сәттілік тілейміз. ОБТ-ға дайындықты көргеннен кейін Майгүл Омарова Қызыләскер ауылына барды. Әбдіразақ Мами атындағы орта мектепте қызу жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. 2004 жылы бой көтерген білім шаңырағы 120 орынға шақталған. Биылғы оқу жылын 87 оқушымен тәмамдапты. Ал қолға алынған күрделі жөндеу жұмыстарына облыс қоржынынан 254 миллион теңге қарастырылып отыр. Мақсат біреу: білім шаңырағы заман талабына сай жаңғыруы тиіс. Бұл мектепке қатысты электр жүйесі, жылу жүйесі, жаңа котельный, мына мектептердің есік терезе, класстардың, сыныптардың есік терезелері, линолеумы толықтай түгелдей ауысады. Парта материальный базасымен қоса. Августтың басында біз аяқтаймыз. Жаңа мектепке, жаңа оқушыларымыздың бәрі жаңа мектепке кіреді практически. Қасымбек ауылындағы орта мектептің жанынан да 300 орындық жапсаржай құрылысы жүріп жатыр. Осыған дейін 520 орынға шақталған білім шаңырағында 1100 оқушы 3 ауысыммен оқып келген еді. Енді мына еңселі ғимарат бой түзесе, ол түйткіл толықтай шешілмек. Мына жанымызда орналасқан бұрынғы 60-шы жылдарда салынған ескі мектепте асхана, жиналыс залы және спорт залы мүлде болмаған. Енді міне жаңадан еңсеттік деп жатқан жапсаржайда, мына менің сол жағымда зәулім де сәулетті спорт залы. Мына оң жағымда кең де жарық асхана және екінші қабатта үлкен жиналыс залы қосымша салынып жатыр. Демек, бұл білім шаңырағы заман талабына сай жасақталып, жаңа маусымда пайдалануға берілмек. Өңір басшысы Амандық Баталовтың қолдауымен жаңа нысан құрылысына облыс қоржынынан 1 миллиард 130 миллион теңгеден аса қаржы қарастырылған. Мұнда тек еңселі ғимарат қана бой көтеріп қоймай, материалдық база да толықтай жаңартылады. Мектептің құрылысын осы жылдың басында қаңтар айында бастадық. Жұмыс кестеге сай жүріп жатыр. Қазіргі уақытта бұл құрылыста 110 адам жұмыс істеп жатыр. 35% құрылыстың аяқталды. Негізі шарт бойынша бұл мектеп жылдың аяғына дейін еді, бірақ сұраныс бойынша осы жылдың тамыз айының аяғына дейін осы мектепті бітіруге жоспарлап отырмыз. Балалар осы жаңа оқу жылында осы мектепте оқитындай. Бір айта кетерлігі, мектептердегі көптен бері шешілмей келген бір түйткіл әжетхана мәселесі еді. Ескі жобада ғимарат іштеріне ондай бөлмелер қарастырылмаған. Оқушылар қыстың күні сыртқа шығып суыққа тоңатын. Биыл Жамбыл ауданындағы 25 мектепке 98 миллион теңге бөлініп, аталмыш түйткіл оң шешімін тауып отыр. Басқарма басшысы Ұзынағаштағы Абай атындағы орта мектепке барып, әжетхана салу жұмыстарымен де танысып қайтты. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Танымал тележурналист Бейсен Құранбек атындағы кубок сарапқа салынды. Талдықорғанда бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері арасында шағын футболдан жарыс өтті. Алғаш ұйымдастырылған Алады баламаны жайлы тілші сюжетінен көрейік. Қазақ журналистикасының қаранары Бейсен Құранбек атындағы кубок үшін жарыс тұңғыш рет өтіп отыр. Оған 6 команда қатысты. Барлық ұжым Жетісу өңіріндегі бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдерінен жасақталған. Айта кетейік, Бейсен Абайұлы көз тірісінде өзі де спортпен айналысты. Жастарды да саламатты өмір салтын ұстануға шақырған еді. Осындай артында інілері барда Бейсен бауырымыздың аты мәңгілік өшпейді деп ойлаймын. Өйткені артында ізбасарлары бар. Осындай ізбасарлары еске алып жылда осы ойынды өткізіп тұрамыз деп бүгін бірінші ойын ұйымдастыруда. Бейсен Абайұлының өзі осы ең алғаш журналист болып бастаған кезде осы спорт газетінен бастап еді, осы спортқа
өте көңіл бөлген адам. Шағын футбол бәсекесі екі кезеңнен тұрды. Алғашқысы олимпиадалық жүйе. Ол бойынша жеңген команда келесі турға өтіп, ұтылғаны жарыстан шығады. Одан соң үздік шыққан үш команда өзара ойнап жүлдегерлерді анықтайды. Бұған дейінде ойындар өткен, біздің бақ жетісу лигасы деген ойындар бар. Сол лига аяқталды, сол лиганың соңындағы біздің суперкубогымыз осы Бейсен Құранбек атына аталып отыр. Жарыс аса тартысты өтті. Командалар алаңда аянып қалған жоқ. Нәтижесінде Випрыск футбол ұжымы барлық қарсыласын жеңіп, Бейсен Құранбек атындағы кубоктың иегері атанды. Бірінші ауыспалы кубокты өзіміз ұтып алдық, Випрыск командасы. Бүгінгі ойын өте тартысты өттік десек болады. Өйткені бірінші ойында Талды Париж командасын ұтып, алдыңғы екі ойынды да ұтып, міне бұйырса ағамыздың атындағы ауыспалы кубоктың бірінші чемпионы атандық. Бас бәйге Випреске бұйырса, күміс медальді Талды Париж командасы иеленді. Ал қола жүлдені Бах Юнайтед ұжымының жігіттері жеңіп алды. Сонымен қатар жекелеген ойынымен көзге түскен футболшыларға да бағалы сыйлықтар табысталды. Жарысты ұйымдастырушылардың айтуынша, Бейсен Құранбек атындағы ауыспалы суперкубок жылда өтіп, дәстүрге айналатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, келер күні қауышқанша аман сау болыңыздар.